Сәлем, достар! Менің есімім Шынболат. Бұл CSS курсының 7-ші сабағы. Бүгінгі біз сабақта мұрагерлік, inherit, маңыздылық приоритет туралы бірнеше ереже, бірнеше класс беріп, және де кірістірілген стильді беріп, импортант салып, және де комментарий жасауды үйренеміз. Жалпы мұрагерлік деген не ол? Содан бастайық. Ол үшін мына екеуіме өшіріп тастайын. Мына екеуін де өшіріп тастайын, сақтадым. Бірінші div салайық. İçine metin salayık. Al bul başka metin. Оның астына екінші div блогын салайық. Бұған да ішіне мәтіндер жазып қояйық. Сақтадым. Біз де қазір жаңартсам парақшамызды міне. Біздің абзацтарымыз пайда болды. Міне бізде үстінде div тұр. Одан кейін астында тағы div тұр. Оның ішінде бізде па абзацтары тұр. Параграфтар. Олардың өзіндік маржиндері бар. Бұл маржиндердің барлығын браузердің өздері беріп тұр. Енді CSS-імізбен түстерін өзгертейік. Мысалы мен қазір жазсам color дейік. Жасыл түс берейік. Сақтадым. Не парашаны жартқан кезде бәрі жасыл түске айналды. Ал егер де арасында бізде тізімдер болатын болса, мысалға, мына астыңғы элементіне ул салайын. Тізімдер. Дей салам ішіне. Бірінші рет көшіріп қояйық. Бірінші, екінші, үшінші деп жазып қояйық. Сақтадым. Міне парашаны жаңартайын. Бұл бізде қара түспен тұр, өйткені біз оған ешқандай да түс берген жоқпыз. Ал былайша біз жалпылама бәрін өзгерткіміз келсе, онда біз былай жасасақ болады. P-ның орнына div десем, сақтадым, парақшаны жаңартсам, міне барлығы жасыл түске айналды. Неге? Өйткені бұлар div-тің ішінде тұр, ал div олардың сыртында тұр. Сондықтан да ол мұрагерлікпен жұмыс істеп тұр. Біз div-ке color бердік. Міне жоғары жақта көрсетейін. Div color green деп тұр. Ал ішіндегі p-ға бассақ, міне төмен қарай түсіп қарасақ, inherited from div деп тұр. Div-те мұрагерлікпен бізде жасыл түсін алып тұр міне. Жалпы мұрагерлік осылай жұмыс істейді. Қазір мен түсініктірек болу үшін тағы да сыртына p тегін салып кетейін div-тің. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, міне бұл бізде қара түспен тұр. Неге? Өйткені бұл div-тің ішінде емес. Кодта қарасақ, ол сыртта тұр. Оның мұрагерлікпен алатында ештеңесі жоқ. Ал жалпылама құжаттың барлығындағы жазулардың бәрі жасыл түске айналу үшін, онда біз body-ға беруіміз керек. Body сақтадым. Парақшаны жаңартсам, міне барлығы жаппай жасыл түске айналды. Өйткені біз body-ге color бердік green, міне тұр. Одан кейін оны div-тер қабылдады, міне жасыл түсті тұр. Div-тің ішіндегі p-лар қабылдады жасыл түсті, міне color green деп тұр. Сол сияқты div-тің сыртында тұрған p-тегі де қабылдап тұр. Неге? Өйткені оның үстіндегі body элементі жасыл түс беріп тұр оларға мұрагерлікпен. Орысша наследование деп айтады, ағылшынша inherited. Енді міне айтып кететін зат ол маңыздылығы. Қазір мен мысалға body-ға жасыл түспен бердім, сондықтан да барлығы жасыл түске айналды. Ал егер де біз қазір ул-ға басқа түс беретін болсақ, қазір ол өзгере береді. Өйткені оның маңыздылығы жоғары болады. Қызыл түс қойдық, сақтадым. Парақшаны жаңартсақ, міне бізде тізім қызыл түске айналды. Неге? Өйткені біз тегтің өзіне нақты түс беріп тұрмыз. Қазір мен осы тізімді көрсетейін. Ли бізде ул тегінің мұрагерлік түсін алып тұр міне. Ул color red дейді.
Ал төмөнүрөк түсө беретин болсак, бодидагы колор бул сызылып тур. Өйткени улга берген төс өтө маңыздуурак, себеби биз нактылау төмөнүрөк берип турмуз. Казыр мен дифке түсө беретин болсам, онда дифте тургандардын барлыгы өзгөрөт, тек ул өзгөрмөй калат. Казыр дифке түсө берейин. Color blue deep cook сактадым. Парашаны жаңартайын. Мине бизде дифте тургандардын барлыгы көк түскө айналды. Өткөнү мана айтып кеткендей, маңыздылыгы жогору болгон соң, төмөнгү турган мине бизде body жогору тур. Одан кийин div төмөнүрөк тур. Биз төмөнүрөк түсүп бердик. Сондуктан да анын ичиндеги p тегинин түстөрү өзгөрдү. Ал div'тин ичинде турган эмес тег деп p теги, ал body'дин түсүн алып тур. А ул бизде өзүнүн түсү бар, кызыл түсүн бердик. Сондуктан да ал кызыл түскө айналып тур. Маңыздылыгы одан да жогору болот нерсе ал класс. Казыр мен литектерине бирдей түсүп берип чыгайын. Содан кийин мен класска башкача түсүп беремин. Мына улдун ордуна ли деп ауыстырайын. Одан кийин төмөнүрөк класс жазам. One dick. Түсүн берейик color. Сары dick. Yellow. Сактадым. Казыр мен экинчиге мине класс беремин one деген. Жаңагы жасаган сактадым, парашаны жаңартамын. Мине экинчи деген бизге сары түскө айналды. Неге? Өйткени класстын маңыздылыгы жогорураак. Текке бергенге караганда. Мине казыр бизде ли тегинде кызыл түс тур. Ал мине 1га басып карасак, ол маңыздырак текке бергенге караганда мине. Оны сызып тастап тур. Класстан да маңыздылыгы жогорураак. Ол бизде ID идентификатор. Казыр мен биринчиге мисалы мен класста берейин 1 деп. Жана идентификаторда берейин ID. 2 деп коюп койгон, экинчи деп. Түс беремин. Коңыр дейік. Сақтадым. Парашаны жаңартсам, міне бізде ол қоңыр түске айналды. Қазір мен бұны мышқаны апарайын. Оң жағымызды қарасақ, ID-ге берген түсіміз тұр, қоңыр түсі. Одан кейін бізде класс түсі тұр, маңыздылығы бойынша сызылып тұр. Одан кейін тег түсі тұр, ол да сызылып тұр. Одан да маңыздылығы жоғарылығы бар. Егер де біз оны жоғарғы элементімен беретін болсақ, мысалға біз айтсақ, қазір олдың ішіндегі түге десек, онда басқа ережеміз орындалмай қалады. На ту деген орындалмайды. Өйткені мен қазір басқаша жазамын ол жерге. Олдың ішіндегі ту десем. Color. Сұр түсін берейік. Grey. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам. Міне ту бізде қазір сұр түске айналды. Неге? Өйткені біз тег арқылы беріп тұрмыз. Жоғарғы элемент арқылы. Олдың ішіндегі ту болса деп тұрық. Грей бер деп тұрық түсіне. Бұның маңыздылығы өте жоғары болады. Өйткені біз бірнеше элемент арқылы таңдап тұрмыз бұны. Ал астында қарапайым тек тю деп жазып қойған нәрсеміз орындалмайды. Оның маңыздылығы одан төменірек. Одан да төменірек маңыздылығы міне one тұр. Одан кейін li тұр. Одан кейін ең соңында body тұрады бізде. Міне тұр body. Оның алдында бізде div-ке салғанымыз бар екен көк. Тағы бір айтып кететін нәрсе бар. Мысалы біз класты екі рет жазып кететін болсақ бір құжатта қайсысы орындалады деген сөз. Ондай нәрсе негізі болмайды. Жиі кездесе де болып жатса да, өйткені ол дұрыс емес. Бірақ сонда да мен көрсетіп кетемін. Қазір мен мына жерге one деп жазам. Color деймін. One деп түсін. Сақтадым. Қазір сары түс болмайды. Неге? Өйткені біз тағы да класс бердік. CSS файлын оқыған кезде жоғарыдан бастап төмен қарай оқиды. Сондықтан да ол төменгі жағындағы түсті қабылдап тұрады. Ал үстіңгі түсті қабылдамайды. Екеуі бір-бірдей болған соң. Сақтадым. Парақшаны жаңартып қарасақ, міне екінші деп тұрғанымыздың түсі өзгерді. Міне ашып қарасақ қазір куан деп тұр, ал yellow-ды ол қабылдаған жоқ. Өйткені ол құжатта жоғары жазылған соң. Қазір мен мысалы p тегіне размерін беріп кетейін. P тегінің размерін берейік, font size 22 пиксель дейін. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, біздегі p-дағы тұрған тектердің барлығы үлкейді. Бірақ та түстері сақталды. Неге? Өйткені олар бірнеше ережелер қабылдай береді. Басқа элементтер арқылы тек үсті-үстіне қосыла береді. Қазір мен көрсетейін мышкамен апарып. Міне p тегіне апардым мен. Ондағы міне font size-ді көріп тұрсыздар. 22 пиксель орындалып тұр. Одан кейін user agent дейді. Ол браузердің берген өзіндік параметрлері. Содан кейін бізде мұрагерлік тұр міне. Body арқылы жасыл түсі берілген. Міне осылайша бірнеше ережелер жұмыс істей береді. Тағы да бір қызық айтып кететін нәрсе бар. Ол біз бір элементке бірнеше класс бере аламыз. Мысалы, жарайды осындай мәтіндер бола қойсын дегенге екі класс берейік. Класс 1 дейік бірінші оған. Сосын апарып small деп жазайық. Кішкентай.
сақтадым. Қазір мен ең төменгі жағына жазайын. Бізде one-ның түсі берілген міне. Quan деген. Қазір мына біріншісі орындалмайды, өйткені бізде бірдей тұрған соң екіншісі орындалады. Ақшыл көк түс. Одан кейін мен қазір тағы екінші класты жазамын. Small деген. Font size дейік. 10 пиксель дейік. Сақтадым. Парақшаны жаңартайын. Ең соңға қарай түссек, міне, жарайды осындай мәтіндер бола қойсын дегеніміз өте кішкентай әрі ақшыл көкпен жазылып тұр. Өйткені бізде екі класс тұр онда. Бірінші классымыз бізде one тұр. Міне, оң жағын қарасақ, міне, екі ереже орындалып тұр. One-дағы ереже color түсін бердік біз, quan деген. Тағы да small деген класс бердік бізде, font size 10 пиксель бердік тұр. Дәл осылай біз small-ды да басқа текке бере аламыз. Мысалға мен мынаған кез келген деген ең бірінші тұрғанға берейін. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам. Міне, кез келген мәтін осы жерде жаза берейік деген. Кішкентай жазумен жазылып тұр. Әрі көк түспен тұр. Қазір оныңды қасына барып one деп қосып қоятын болсам, онда ол қазір көк түске айналады, ақшыл көк түске. Міне, осылайша кез келген біз бірнеше тек бере аламыз. Әрі қарай пробел арқылы жаза береміз. Тағы да жазуға мен жерге, одан кейін тағы да жазуға, тағы да жазуға, осылайша кете береді. Қағы one-ды өшіп тастайын. Small класына тағы да бір мағына берейік. Border рамкасын берейік. 2 пиксель, solid, қара түс салайық, black. Сақтадым. Парақшаны жаңартсақ, міне, small дегенде, міне, бізде рамка пайда болды. Міне тұр. Осылайша міне бірнеше ереже және бірнеше класс жұмыс істейді. Осы маңыздылықтарын, жоғарылықтарын ең бірі, ең жоғары болып саналатыны ол кірістірілген стиль. Қазір мен мысалға бірінші деп жазып қойғанымызға кірістірілген стиль жазатын болсақ, встроенный стиль деп айтады орысша. Ол үшін біз index.html файлына барамыз. Міне бірінші деп тұрғанға біз мен пробел салып тағы да атрибут саламын. Style деген атрибут бар. Бұл біздің CSS файлымызды осының ішіне жаза беруімізге болады бірден. Мысалға мен осы жерге color деймін. Orange дейік, сарғылт түс. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, міне бірінші деге тұқанымыз қазір бізде қоңыр сары түске айналды. Қазір мышкана бар көрсетемін. Міне оң жағын қарайтын болсақ, бізде element style деген тұр. Соның ең бірінші маңыздылығын алып тұр. Мысалы біз күшпенен grey түсіне айналдырғымыз келсе, онда CSS-те бір ереже бар. Important деген, маңызды деген сөз. Ол үшін нүкте түрдің алдына саламыз. Леп белгісі important деп ағылшынша жазамыз. Сақтадым. Парақшаны жаңартсам, ол бізді сұр түске айналды. Ол манағы біздің элементке бергеннен де маңыздырақ болады. Неге? Өйткені біз CSS файлын айттық, бұл өте маңызды деп, бұл түс орындалу керек міндетті түрде деп. Сондықтан да ол сұр түске айналды. Сабағымыздың соңына жақындап қалдық, бірақ сабағымды аяқтамастан бұрын мен тағы да бір нәрсе айтып кетейін. Комментарий деген нәрселер бар. Мысалға сіздер CSS файлында болашақта не жазғандарыңызды ұмытып кетпес үшін комментарий қарастырылған. Ол үшін слэш салады, одан кейін звездочка, одан кейін қайттан звездочка, сосын қайттан слэш салады. Ал ішіндегі мәтіндерін CSS ешқандай да қабылдамайды. Мысалы дәл осының ішінде color red деп жазсам да ешқандай қате көрсетпейді. Өйткені ол ешқандай да маңызды жоқ, себебі ол комментарий болып есептеледі. Сондықтан да осы жерге кез келген мәтініңізді жаза беріңізге болады. Осы түс өте маңызды деп жазып кетейін. Және де біз ереженің сыртынан мәтінді ғана салмай, біз ереженің ішіндегі де мағынаны да алып тастауымызға болады. Ол үшін екі шетіне біз саламыз комментарий, слэш, звездочка, қайттан звездочка, слэш. Font size-ым сұр түске айналды, сақтадым. Парақшаны жаңартсам, бізде ол ереже орындалмайды. Қазір мәтіндердің размерлері қайтып келді. Ал тезірек комментарийге айналдыру үшін, ол үшін Mac болса сізде command slash-ты басасыз, ал Windows болса control slash-ты басасыз. Ол бірден комментарийге айналдырды. Ал қайттан control slash, я болмаса command slash-ты басатын болсақ, қайта орнына қайтып келеді. Соныменен мен сабағымды аяқтадым. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.